мүмкін мен слишком мына жерде капризная мінез көрсетіп мен еркелеп отырмын ба, айтыңдаршы сендер жақтан қалай көрініп жатыр деп айттым. Қалай бар солай айттым, переписканы да көрсеттім, бірақ қыздар түсініп кішкене я ол жағы дұрыс болмады. Білмеймін енді барлық даже қыздар түсініп, мысалы даже жігіттерге де қойғым келеді сұрақты, егер қызыңмен қызың бармаймын дейді басқа күнге қалдық, бірақ ол каким-то образом басқа подругалармен кетіп қалады, сол кезде сіздер қалай ренжисіздер мен түсінбеймін. Просто постоянно отношение мен кінәлімін, білмеймін. Кезде Сафин маған звондады, көлігіміз бұзылып қалды, трассада тұрып қалдық деп. Сол кезде амалдың жоқтығынан көмектесу үшін сол үшін ғана бардым көлігіммен деп. Бұл жерде енді трезво қарайтын болсақ, өзіңнің коронный сөзіңмен трезво қарап отырық, негізі ондай дым қателік көріп тұрған жоқпын Даниярдың тарапынан. Жоқ, бұл жерде обидно шынымен. Негізі былайынан былай алып қарасаң обидно болып тұр да, өйткені қыз айтып отыр да, осы түнге дейін күтемін. Потом жалғасын біздің айту каналымызда көре аласыздар. Жұмысқа кетіп бара жатырмын дейді да.